Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Біз жанды және жансыз табиғат туралы бөлімді аяқтадық. Жанды табиғатқа адам, өсімдік, жәндік, құстар жататынын білдік. Е, балалар? Ал жансыз табиғатқа тау, тас, су жататынын білдік. Жанды табиғатқа жататын құстардың жылы жақта мекендейтін тырна туралы. Ал елімізде қыстайтын торғай туралы білдік. Біз елімізде мекендейтін құстарға жем шашып, су бердік, ұя жасадық. Бүгінгі тақырыбымыздың аты «Жақсы» деген немене. Бүгінгі сабақта анық айтылған сөзді тыңдап, түсінгенің бойынша қарапайым нұсқауларды орындайсың, берілген тақырыпқа қатысты сөздерді табасың және сөйлеу барысында қолданасың. Жаңа сөздермен таныс болайық. Еңбекқор, ақылды, мейірімді, үлгілі, тағы да қайталап өтейік. Еңбекқор, ақылды, мейірімді, үлгілі. Біз жаңа ұя жасадық, оны не дейміз? Жақсы дейміз, я? Мейірімді, ақылды, еңбекқор бала дейді кеміз. Дұрыс. Енді бірінші тапсырмаға назар аударайық. Мәтінді оқы, тірек сөздерді тап. Бірге оқиық. Менің досымның аты Әлібек. Ол ауылда тұрады. Сабақты жақсы оқиды. Үлгілі оқушы. Әлбек еңбекқор, ақылды, ата-анасына көмектеседі. Үйрек, қаз, тауықтарға жем шашады, су береді. Бірде мектептен келе жатып, аяғы сынған торғайды көрді. Торғайға ұя жасады. Ол мейірімді. Енді осының ішінен тірек сөздерді табайық. Енді жауап үлгісіне қарайық. Еңбекқор, ақылды, мейірімді, үлгілі. Жарайсыңдар, сендер дұрыстаптыңдар деген ойдамын. Балалар, енді мынаны есімізде сақтайық. Қазақ тілінде жіктік жалғауы бар. Бірінші жақта жекеше түрде мын, мін, бұн, бін, пын, пін жалғауы жалғанады. Екінші жақта сың, сың, екінші жақ сыпай түрінде сы, сіз жалғанса, үшінші жақта жіктік жалғауы болмайды. Көпше түрде бірінші жақ мыз, мыз, біз, біз, пыз, біз. Ал екінші жақта сыңдар, сіңдер. Екінші жақ сыпай түрінде сіздер, сыздар болса, үшінші жақта жалғау болмайды. Мысалы, ақылды сөзін алайық. Бірінші жақ, мен ақылдымын. Сен ақылдысың. Сіз ақылдысыз. Ол ақылды. Көпше түрде, біз ақылдымыз. Сендер ақылдысыңдар. Сіздер ақылдысыздар. Олар ақылды. Түсіндік пе, балалар? Онда келесі тапсырмаға назар аударайық. Диалогты рөлге бөліп оқы, үлгі бойынша диалог құра. Бірге диалогты оқиық. Аян Әлбектің үйіне келді. Олар бірге сабақ оқыды. Әлбек, сен атаңа көмектесесің бе? Я, мен атама көмектесемін. Әлбек, сен еңбекқорсың. Рахмет, Аян, сен ақылдысың. Әлбек, атаң ұйқыстарына ұя жасады ма? Я, ол ұйқыстарына ұя жасады. Ол мейірімді. Сен атаңа көмектестің бе?
Я, мен атама көмектестім. Үй құстарына жем шашып, су беремін. Әлбек, сен үлгілі баласың. Рахмет, Аян, сен де менің үлгілі досымсың. Рахмет, Әлбек. Балалар, біз Әлбекпен Аянның үлгілі, мейірімді, ақылды, еңбек қор екен білдік, е? Дәл осындай өздерінің достарын жайлы үлгі бойынша диалог құрайық. Жарайсыңдар, енді келесі тапсырмаға өтейік. Үшінші тапсырма. Тиісті қосымшаны жалғап жаз. Балалар, біз жіктік жалғауын өттік. Есімізге түсірейік. Мысалы, мейірімді сөзін жіктейік. Мен мейірімдімін, сен мейірімдісің, сіз мейірімдісіз, ол мейірімді. Көпше түрде, біз мейірімдіміз, сендер мейірімдісіңдер, сіздер мейірімді, сіздер, олар мейірімді. Есімізге түсті ме? Олай болса, тиісті қосымшаны жалғап жазайық. Уақыт кетті. Ал енді жауабын бірге тексерейік. Мен ақылдымын. Сен еңбек қорсың. Сіз ақылдысыз. Біз мейірімдіміз. Сендер үлгілісіңдер. Сіздер мейірімдісіздер. Жарайсыңдар. Сендер дұрыс жазыңдар деген ойдамын. Енді төртінші тапсырмаға назар аударайық. Сурет бойынша мәтін құрайық. Біз оқушыны көріп тұрмыз, е? Автобусқа әже мінді. Не істеді? Әрі қарай өзін құрап жаз. Уақыт кетті. Ал енді жауап үлгісіне назар аударайық. Аян мектептен үйіне келе жатыр. Ол автобуста отыр. Автобусқа әже мінді. Әжені көрген Аян орнын берді. Аян мейірімді, ақылды бала. Жарайсыңдар, сендер мәтінді дұрыс құрадыңдар деген ойдамын. Балалар, енді суретке назар аударайықшы, кімді көріп тұрмыз? Дұрыс, Димаш Құдайберген. Ол бізді әлемге танытқан қазақтың әншісі. Ол өзінің еңбегімен әлемге танылды. Енді мына мақалға назар аударайық. Еңбек ер атандырар. Димаш біздің еңбекқор әншіміз. Біз бүгінгі сабақта анық айтылған сөзді тыңдап, түсінгенің бойынша қарапайым нұсқауларды орындадық. Берілген тақырыпқа қатысты сөздерді анықтап, сөйлеу барысында қолдандық. Сабақ аяқталды, қош, сау болыңдар.